Қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Сіздердің назарларыңызға мақта таяқшаларынан қар ұлпасын жасайық, шеберлік сағатымызды ұсынамыз. Ол үшін бізге мақта таяқшалары, қайшы, желім және де қатты қағаз керек болады. Қатты қағаздан дөңгелетіп екі шеңбер қағаз қиып аламыз. Сол шеңбер қағаздардың біріне мақта таяқшаларынан қар ұлпасының кескінін келтіріп жабыстырамыз. Осындай қар ұлпасын кескінін келтіріп алғаннан кейін оған беттестіріп екінші қиылған дөңгелекті беттестіріп ортасынан жабыстырамыз. Міне біздің қар ұлпамыз дайын болды. Осындай қар ұлпаларымызды жаңа жылда шырша қойылған бөлмелеріңізді безендіруге болады. Осындай бұйымдарды жасау үшін кітапханамыздың қорындағы кітаптарды алып қарауларыңызға болады. Назар салып, мұндай бір аңдарыңызға рахмет.